Хайрлерте, доброе утро, уважаемые телезрители. Янаульская студия телевидения начинает свои передачи. Сегодня. Быйылғы йоз Максим Горький тізіміндегі колхоз жетекшісі Фархат Фатович Хабибуллин үшін жеңілден болмады. Бұл енді ішінің көплігі яйсә ауыр хоры хауа шартларына бәйле түгел. Олары быйылғы ылыны сұраты болған кібік яқшы болды. Ауырлық екінші мәселеге бәйле. Апрель айында Фархат Фатович Хайбуллинны Максим Горький исемендәге колхоз хезмәтчәннәре гомум җыелышта хуҗалык җитәкчесе итеп сайлады. Бу хуҗалыкны алга алып китү җиңел булмасын, яхшы аңлый иде яш җитәкче. Соңгы елларда бигрәк тә ортаклар рәтендә килде колхоз. Барлык тармакта, бигрәк тә терлекчелектә хәл мөшкел булды. Шулай да Фархат Фатович үзенә чаклы эшләгән җитәкче һәм башка белгечләрне гаепләп килмим. Ул яхшы аңлый. Эшне алга тәрү өчен гаепләргә түгел, ә барлык гади колхозчыдан алып баш белгечләргә чаклы эшкә карашны төптән үзгәртеп кору кирәген. Фархат Фатович, менә күптән түгел, әйтик, ике ай, сез районыбызның иң авыр бер хуҗалыкларын җитәкләдегез. Менә эшне нәрсәдән башладыгыз? Әйтеп узыгыз әле. Мине эшкә җибәргәч, или колхоз җыелышында җитәкче итеп куйгандан соң, эшне без авылларның урамларын төзекләндерү, юлларны карадан башладык. Шуның белән бер рәттән малчылыкны да алып барырга кирәк. Менә әле без шушы колхозда 4 лагерның барысында җәйлүләргә чыгардык. Шуның белән сөтнең дә нәтиҗәсен күрәбез. Сөт алу күренеп арты дияргә була. Савучылар һәм мал караучылар бүгенгә җитәрлек. Авырлыклар бар инде. Авырлыкларның берсе шул ягулык, бензин, солярка, май вопрослары тора. Ә калган сыруларына калган эшләрне эшләргә тырышабыз. Фархат Фатович, менә алга китте дидек, ул күпмегә була инде? Алга кишәләрне зур түгел. Ни өчен дигәндә, сыерларның саны да бик артык түгел. Ярдәм сыерлар юк, башмаклар да җитеп бетә алмыйлар. Алга китте шул 1 килограмм чамасы үткән ел белән чагыштырганда. Ул азыкның яхшылыгына торамы, нидән тора дип уйлыйсыз? Бу беренчедә әйтергә кирәк, быел язның иртә килүе һәм яхшы килүе белән бәйле дип әйтәсе килә инде. Һәм эшчеләрнең дә үзләренең эшләренә яхшы карулары. Фархат Фатович, менә яңгыш булмас дип уйлыйм, әгәр дә инде әйтсәм, исә халкы белән эшләү авыр диләр. Шулай бит инде. Сез ризасызмы шуңа? Мин моның белән бик ризалашып бетмим. Ни өчен дигәндә, мин шунда туып үскәч, шунда укыгач, һәм Максим Горький колхозының стипендиаты булып укып кайттым бит инде мин. Монда инженер механик булып эшләдем. Шуңа әйтәсе килә, авыр халык дип әйтмим инде. Эшләрдәй халыклар, колхозчылар да һәм белгечләр дә эшләрлек һәм эшләрләр дип ышанып кайттым үземнең колхозыма. Ямле буа буенда урнашкан бу лагерда 400 баш эре терлек карала. Алар ике фермадан җыелган. Ел сайын шушы урынга җәй чыкканда күрек чыкканга күрәсең, маллар лагерга тиз күнекте. Савым да тизләтеп булмаса да, агырынлап югары күтәрелә. Бүгенге көнгә әйткәнчә, 1 килограмм сөт артыграк савыла. Дәүләткә 48 центнер көндәлек сөт озатыла. Сөтне сөт җитештерүчәнлекне арттыру өчен кичке савымнан соң лагер малларны басуга чыгаруда күзаллап тула. Халыктан сөт сатып алу да яхшы куелган хуҗалыкта. Халыктан сөт җыену шигрәк сез аештырылган. Әйтик, безнең Яңал базарында бит инде истәк белән иткенә халкы күбрәк утыра сөт сатып. Шулай бит. Халыктан сөт җыюны без 15 апрельдә башладык. Күектә, истәктә, Ахтиялда, Бәнәбашта 4 авылда халыктан сөт җыела. Бүгенге көндә 12 сөтнер халыктан сөт җыеп, масса циркамерка тапшырабыз. 15 апрельдән 15 майга кадәр җыелган сөткә халык белән расчет эшләнде.
оқшаларын бердік. Бұл оқшағына бұлашақ ма? Қалыққа біз айтабыз енді сөт солған қалыққа бір сетінерға шол 500 килограмм, 500 грамм білен фураж береміз дейбіз, әм пішен әтті береміз деп өлейбіз енді. Мысы олдағысы планлар. Максим Горький есімдегі колхоз районда білеген майданы білен ең зор қожалықтарының бірсі болдыра. Биылғы язны 3000 гектар майданда бұдай, орыш, орпа, бұрша культуралар отыртылды. Бұл культураларын шығышы яқшығына, ә оңыштың сифаты енді шешуләкләріні яқшы ішкәртуден тұрашақ. Тұвеш, язғы қырышларын ішкі тамамланды? Язғы қырышларын зиңіл алып барылмады, ауырғын алып барылды. Не үшін дегенде өткен көз зәп сүрілер, бек әз бұлды бетінде ғысым жетмәді деп әз сүрілді. Шынықтан бұйыл көп басуларына язғы вақытта бідеті, сен бідеті тірібілен ішкәртіп, шәштік. Шынықтан біздің мұна басуларымызда шөплерді көріне, шол шөплеріне кәметірге, әзейтірге деп, шол хим пропалкал барабыз шы агрегат білен. Бұлай ваштық шығышлары нашардан түгіл, механизаторлар білен басулары қорап шықтық. Шушы ватнада синажны баштарға деп тұрабыз, пешенді баштарға деп тұрабыз енді. Алай оңыш күтәбіз. Барлығы 3000 гектар зерновой деп айтабыз енді. Қалғандары кормовой культуралар. Біздің орыш культурасы бүтінісі 135 гектар ғана. Көпшілігін алып тұра бұдай культурасы әм орпа культурасы. Бұршақлар бар. Қалғандары силосны кукуруза әм подсолнық бар енді. Бірге зерна смес деп айтабыз. Шулай да қожалықта барлық техника шешіліклеріні ішкәртуге әзір деп әйтіп болмай. Басуда біз бары тек бір тракторғына химик отауға шыққанын көрдік. Әбет қожалықта дизель топливі жетерлік көлемді. Басуларда шөп үләні жетерлік. Механизаторлар һәм техник қызметтендірушілер бұл мәселені көз алдыннан ышқындырмасындар еді. Әуалда орып жиу үшләрі тұра. Хауа шартларына қорағанда ол соңламас. Қыршылық техникалары, комбайн һәм машиналар әзірләніп үлгірірмі? Біз келген күні Дәулет автомобиль инспекция сотрудниклары тарафынан көп күні колхоз техникасын текшіру ұзырылды. Истәк ауыл урамы гүрләп тұра. Зур машиналар, грави ташый, юллар тізіплендірілі. Мұнсы енді бик матур көрініш. Мына көріп тұрабыз, ішіне юлларыны ремонтлаудан башлағансыз. Сіздің колхозда ауылдар көп күнә бетін білеке ауылдар көп күнә социалдықтан келгенде нинди ректаған яңарту түзіклендіру пландары көз алдында тұрсыз? Юллар урамларына түзіклендіру білен бір реттен мына 1-2 ел бетінде газификация бара, шуларыны олғайтырға керек. Мына бүгінгісі күнде Истек ауылында газ кіртуіні биыл түгелдерге деп тұрабыз. Ақтиял ауылында алып барырға былтырында кіре башлады. Ә биыл мына бірінші тапқыр күйік ауылына газларына кірту үстінде алып барашақпыз. Шунан соң мына телефон өткәру үстінде эшлейбез. Ақтиял, күйік, Истек ауылларына, бәне баш ауылларына телефондарын кірту, бигерәк тә специалистларға, медработникларға, ветеринарный врачларның квартираларына кірту үстінде эштәргә кирәк. Шунан соң сугыш һәм хезмәт ветеринарының инвалидларының йортларына телефон кертү үстінде алып барачакбыз. Шуның белән бер рәттә менә авыл араларында юлларны төзекләндерергә кирәк, күперләрне һәм Ахтиял авылында башлангыч мәктәп белән медпунктны яңадан төзергә кирәк. Һәм бик күп кенә фермаларда ремонт эшләре күздә тотыла. Ни өчен дигәндә, кышка ремонтсыз бер генә фермага да кереп булмаячак. Авырлыкларын санап торасы юк. Ни өчен дигәндә, бул авырлыклар барлык колхозларда да, барлык авылларда да бар. Шулай болса да, ауырлықларына жеңерге деп тұрышабыз. Не үшін дегенде ешіра керек. Шулы енді. Фархат Фатыш, тағын бір сұрау сіздің бетінде шары бізде көп кіші партия ұйышмасы жетекшісі еті білі ол үшінің дәуам етешексіз ма? Комиссар партиясының ұйышмасы арайында бар енді ол, аны ұйыштырған едік. Бүгінгі сүкінде айтыра керек, мен ол үшіні
алып барыға күшейтмәсі деп шанын өлем. Не үшін дегенде, мұнда ауылда, колхозда ештің елі жоқ бетінде. Шәһәрде ешегенде анда ел күні бар еді, ел күні. Бұрыш білен шығыланы бұла еді. Мен өліп тұрам енді партияны жиылышқа жиылға, коммунистлар алдында бұл вопросын көтерілге, әм мені бұштан бұшатуларын сұрармын деп. Зор рахмет сізге. Әтек сіздің ниетлеріңіз ізге. Шушы ішлерді оңышлар тілейбіз. Міне шушылай юлларды түзіклендірген көбік, хұжалықның бақыт тормағында да ішлер күйленсін. Хәм бізге Максим Горький есімінде колхозының көрлеп тұрғанын көрерге насип болсын еді. Хәм ұлшылай болыр да. Чүнкі еш етекші өз күшіне хәм алдышларының тілегі бірдем болуға шана. Білуіпізше башқаларыз Уфада 1-2 июн күнні бүтін дүния башқыртлары құрылтайы болыпызды. Матур етіп бізелген башқалабыз Халықара форум делегатларын хам қонақларын жылы қоршылады. Біздің районында бұй сәлекле вақиғада 9 делегат қатынашты. Біздің бүгінген гәме делегатларын бірсі Ирек Шафиков білен. Ирек, мені сіз республикабызда ұзған бүтін дүния башқыртлары құрылтайында делегат боларақ қатынаштығыз. Шушы құрылтайда алған тәсірлеріңіз білен ортақлашып ұзығыз әлі. Бұл зор дұлқылану, әм ұлы шестіп әтейімі зор менемесін күтілмеген, күтілмеген тәсірлер қалдырды. Сүнке, анда үйлебізінің башкерияныңына түгіл бүтән республикаларда яшаған, бүтән үйлерде яшаған башқұртлардың проблемалары қаралды бетінде. Онда Янауылдан, өзіміздің Янауылдан 9 делегат қатынаштық. Бүтән районлардан, Башкирияның бүтән районларынан да қатынаштылар. Келген қонақлар һәм қатынашқан зор нелер мына біздің үшін делегатлар үшін Астана Авышев Ингуш президенті Авышевтың сығышынық ұшаны. Шылардан қолғаны мына өзіміздің нелер көрші өлкелерден Германиянан келген делегатлар, қонақлар деп айтамын. Олардың сығышы Янауылдан, көңілі етіп Янауылдан Уфаға деп Янауылдан 2-3 машина Янауылдан шығып кеттік. Уфаға кіргенде біздің өзіміздің сізге айтырғас делегацияны Уфа Химтрес делегатлары әпей төз білен бек әйбәт етіп қарсы алдылар. Һәм шул конференция бүткәнше олар бізді қунақ етіп бізді әр күн сайын шул ненің іші бару уақытында олар біздің апека айттып, деп айтырғамы, өтіп ерділеріне. Ирек, мені ғайызда көріпізші, сіз президиумның шені болғансыз бетінде, бірінші күні ол нефтілер сұрайында болды шылай ма? Айы. Президиум шені болу, менемесін, аңсы бегерек та зор. Зор, менемесін ғын әтігіл ол біздің район үстінде. Зор нөйбетінде тағыдым айталам, ол бір жүзімді отырғына түгіл, онда ептәшілер біле оралашу да бек зор тәсір қалдырды. Мына Венгерияннан келген қонақлар білен оралашу менемесін менемесіңіне түгіл район үшінде зор тәсір қалдырды. Олар бізге. Ирек, әнінде тілі сұлаштығы сіз алар білен? Ну, основным рус тілінде, олар башқұрт тілінде мұнайлар, ол переводчик біле, кеген наралар. Основным рус тілінде. Шылай, Ирек, шылай да ең дұлқынландырғышы, сізнің үшін енді ол шығыш есау болған, өзігізнің жырығыз білен. Шылай ма? Айы, ер білен, шығыш есау ол сақлы ұқ толтырған сұлы дұлқынландырмай несін дегенде. Ерлап, нетіп, үйреніп келебіз дегенде. Ну, аңсыла, нық зор.
Біз Салават Юлаев площадында сығыс жасаны қуансыла зұр, потому что бұл нәйді байрамны мен осы пиордың сәңді бұла. Нешік тіреқсізіні, тамашашылар нешік қоршы алдылар? Бірінші шығы ауырақ бетінде ол? Ауыр, ну, айбат қоршы алдылар. Айбат, онда халық көбіне. Біздің бұл? Мәдәнет министері өзі менен площадқа сыққан саудатып, Тебе это надо было за то полде. Ол без нам район на Яхшебеле, район на Ярсаларда и Ветле. Обещает тебе, что Ирик на мин сидя на улам, филармонию улам тип. На мин все это хорошо кильдем, потому что район да уже без нам район на Яротамин, уже без нам тебе тем, уже без нам район на Яротам. И мы нам Питер Гейсапьок. Ну, без обеда, шла это Ирик Эзрекне, Узегас Өзіңіз тұрында, өзіңіз семьяңыз, ғойлағыз тұрында бірінші сөйтіп ұзығыз әлі? Мен өзім тағы құбатылған көкіла өзім Ғафырый районынан туғанмын. Ғафырый районында. Қазір Жанаул районында 15 жылап яшаймын. Менің үшін туған районға түбетсем де дұрыс болар. Әуірілден ол менің мұнда семьям, қатыным, қызым. Қыздар бәлі өстіребіз ол бүгі оның екенсі көрісінде, Алла берсе екенсі көрісін бәйіл бітіре. Оны оқытуға район етекшілерінің де көсі бек көп болышылық етілді, өсебізнің де көс. Шының үшін район етекшілеріне де рахметтерім дегенде халықына, бізді халық. Основном районда татар халықы, сонан қала бар халықларда яшай. Еті бұйылға санда 20-25 лап нация ела районда барысылы татып яшайлар. Шыңа әйтәсі келі менің үшін район өзі бізнің туған район деп. Ирек, мне бұйылғы ел сізнің үшін, сізнің ғойлы үшін зұр бік көп вақиғаларға бой деп етсек де бұла бетінде. Нитикамыда ұзған тұрсық жырында лауреат бұлығыз. Енді мен Уфада, құрылтайда қотнашып, президиумда жилен бұлығыз. Енді мен көріп тұрабыз, сізнің ғойлығызға келгеш, сізге қонақ болып келгеш, мен деген зұр үй түзіп шыққансыз. Ауырдан болмады ма? Ауырдан ол ауырлықны көмекіліп, деп айтайлайыма, үшіләсен ғана жеңел әліне ауырмай, ол өзіңе ғана көмешін ауыр. Үй салуыдала, ол конкурсыларды қотнашуыда ауырға келе, но үнсеге әйтірге миямына сафхоз. Дан деп айтайым, бірінсі өш еріп, біздің директор Ленар Нұрыттенші, ол бүтін яқылап болышылық етемін әлі бұл бүтін дүния башқұртылары құрылтайына барыр үшінде ауырлық келіп тұуды, потому что совхозда яшау, қазір колхозда яшау бек ауыр. Финансовый яқтан да, бүтін яқтан да. Ама бірінсі Ленар Нұрыттенш зор ярдам көрсәттенде, аңа зор рахмет. Шынан район етекшілеріне де қабатылана менде, оларға да зор рахмет. Міне көріп тұрасыз, ерек талантылы жыршығына түгіл, оның қоллары да алтын екен. Шушы көркем ертті ғырләп яшы Шафиковлар ғойласы. Оңған қамтына Хожабек Кәлфия, гүзелдерден гүзел, қызлары гүзел, қамы қапет жыршы ерек. Міне жылай бәқіттен ерек Ирақ Ғафури районда түгіл, әйің ауылда тапты. Әлі болған әңгімеде де ерек ешқына Яңауыл районын ғұрырлық білен өзі бізнің район деп айтты. Әйе, шынлап та, ең ауылға келген кішінің қоядыр бәқіт үзіліп, керек еткенін көрген, білген, іштіген де ең. Ең ауылының соф хауасы, гүзел орман қырлары, мотор туғайлары, яшыл ауылары қам көркен қоласы магниттай өзіне тұрды, бәқіт шығанағы болып қола.
телезрители, вы смотрели передачу о делегате Всемирного Курултая Башкир, лауреате многих песенных конкурсов, механизаторе Выского совхоза Ирике Шафикове. Уважаемые телезрители, в наших следующих передачах мы продолжим встречи с делегатами. Уважаемые телезрители, 15 июня завершается подписка на республиканские издания, в том числе на издание «Удмуртии». Но это не говорит о том, что подписная кампания полностью завершилась. Ее можно оформить с очередных сроков, то есть вы уже периодику будете получать на месяц позднее. А пока предварительные итоги таковы. Было сделано все для удобства подписчиков. В основном подписка на периодику оформлялась через предприятие с удержанием, с последующим удержанием заработной платы. По-прежнему самыми читающими являются работники таких предприятий, как НГДУ «Краснохолмск нефть», «Масса сыркомбината», «Межрайбазы», ОРС НГДУ «Краснохолмск нефть», «Совхоз завода», «Элеватора». Они превзошли уровень подписки на первые полугодия. В итоге тиражи пока составили 80% к уровню первого полугодия 1995 года. Но этот показатель был бы весомее, если бы на таких предприятиях, как железнодорожные станции, школы и города, серьезнее отнеслись к подписной кампании. По-прежнему популярны издания нашей республики, такие газеты, как «Советская Башкирия», «Известия Башкортостана», «Эмит», «Кызылтан», «Башкортостан». На страницах этих газет публикуются материалы о жизни нашей республики, нашего района, а читатели проявляют к этой информации больший интерес. Уважаемые телезрители, как было уже сказано, до окончания подписной кампании остается всего лишь 7-8 дней. Если вы по каким-либо причинам не успели оформить подписку на ваши полюбившиеся издания, вы можете поправить положение, обратившись в отделение распространения печати при районном узле связи и отделение связи по месту жительства. А эти кадры сняты в Истякском отделении связи. Мы беседуем с начальником Васенкиной Лидой Газизяновной. Скажите, пожалуйста, как идет подписная кампания на второе полугодие 1995 года? На второе полугодие подписка у нас идет нормально. Выписано на первое полугодие 629 экземпляр. В настоящее время выписано 200... Подписка оформлена? Нет, на сегодняшний день. Ведомственную подписку оформили, колхоз выписал, сельсовет тоже выписали. И на какие газеты, журналы население охотнее подписывается? Население выписывает «Кызылтан», «Янаульский», «Зор», «Янаултан», «Нар», «Аргументы», «Факты», «Труд», «Субботний», «Эмет». Ну вот раньше агитаторы были, кто же вам помогает во время подписной кампании? Да, раньше были агитаторы, но сейчас мы только одни занимаемся, только одни почтальоны. Они ходят по дворам, выписывают, собирают деньги, в день по два раза ходят, иногда просят, выписывают. Лида Казизиановна, скажите, пожалуйста, а прошлогодний уровень удержите? Стараемся. Только у нас еще вот удмуртские издания, цены не дали еще. Мы удмуртов не смогли подписывать на газеты и журналы. Если сумму дадут, то мы выпишем, постараемся выполнить план.